Сәлеметсіздер ма, менің сүйікті оқырмандары! Мен сіздерге бүгін видеоға техника түсіріп салғым келді. Бұл менің сүйікті техникам. Қалай қолданамыз? Бұл техниканы жасау үшін бірінші осындай стеклянный ыдыс қажет. Ыдысқа 27 тиын, қандай копейка болса да, жаңағы қандай тиын болса да салуға болады. 20 теңге салдым мен, 10 теңге, 5 теңге, 50 теңге бар ішінде. 27 штук болу керек. Және де краннан таза су құямыз да, 27 минут қалдырамыз. 27 минуттан кейін алып, уже бұл ақшалы суымызды қолдана аламыз. Және де мынандай шыға беріс есікке, далаға шығатын есікке қолымызды суға салып, мына жерге шексіздіктің, есікке бір рет, екі рет жасасаңыздар болады, шексіздіктің белгісін саламыз. Және де